Сәлеметсіндер ме, балалар? Бүгінгі 6-шы сынып ұлдар тобымен өтетін тақырыбымыз сәндік гүлдер түрлері. Гүл өсіру шаруашылығындағы көктемгі жұмыстар тақырыбы. Оқу мақсаты – сәндік гүлдер түрлерін өсіру технологиясын зерттеу және сипаттау. Сәндік бақ өсіру мен гүл өсіру шаруашылығында көктемгі жұмыстар, топырақты өңдеу, зиянкес жәндіктерден қорғау, егу мен отырғызу жүргізіледі. Қауіпсіздік техникасын қадағалап, оның маңыздылығын сезініп және материалдар мен құралдарды қолдану. Сабақтың мақсаты – барлық оқушылар сәндік гүлдер түрлерін біледі. Басым көпшілігі сәндік гүлдер түрлерінің ерекшелігін ажыратады. Кейбір оқушылар сәндік гүлдерді өсіру технологиясын зерттейді. Бақ өсіру мен гүл өсіру шаруашылығында көктемгі жұмыстарды жүргізу мен танысады. Бағалау критерийі – АКТ-ны пайдаланып, сәндік гүл өсіру технологиясын зерттеп сипаттайды. Гүл өсірудің негізгі жолдары мен атқаратын жұмыстарын біледі. Дескриптор – АКТ-ны және дерек көздерді таңдайды, негіздейді, сәндік гүл түрлерін анықтайды, гүл өсіру кезінде ерекшеліктерді талдайды, өсіру техникасын зерделейді, сипаттайды, талқылау нәтижесін дәптерге жазады. Сәндік гүлдер. Гүл сәндік өсімдіктер шөпті және кейбір ағаш өсімдіктердің тобы болып табылады. Олардың жоғарғы сәндік қасиеттері арқасында елді мекендер мен интерьерлерді жасылдандыру, гүлді композициялар жасау және абаттандыру үшін қолданылады. Мына жерде гүлді сәндік өсімдіктердің бірнеше түрі берілген: раушан, қызғалдақ. Гүл өсірушілер үшін көктем ерекше мезгіл. Көктемде топырақты құнарландырып, тұқым себеді, көшет отырғызады. Аулаға да бірнеше сәндік гүлдерді отырғызуға болады. Алдымен ол топырақты өңдеп алуға жет. Мына жерде қызғалдақтардың бірнеше түрі берілген. Топырақты өңдеу, өңдеуге дайындау. Топырақты өсімдіктердің тамырынан, ірі тастардан тазартып, қопсытып, беткі қабатын тырмамен тегістейді. Тыңайтқыштар сеуіп, тұқым немесе мынадай көшеттерді отырғызу арқылы гүлдерді егуге болады. Ашық топыраққа отырғызатын баданалы түйнекті гүлдер тобы бар. Біз бақшада жұмыс істеген кезде түрлі құралдарды пайдаланамыз. Сол құралдардың қауіпсіздік ережесін міндетті түрде білуіміз қажет. Құмырадағы өсімдіктер. Мына құмырадағы өсімдіктердің бірнеше түрі берілген. Сәндік гүлдерді өсіруде құрал жабдықтарды пайдаланып, гүлзарды сирек, бірақ топырақтың барлық қабаты ылғал сіңіретінде етіп суғарамыз. Суғарған сайын ертеңіне қопсытып тұру қажет. Сәндік гүлдер түрлері. Рефлексия. Бөлме гүлдерін қалай күтіп баптайды? Мәдени гүлдердің қандай түрлерін білесіңдер? Дала гүлі мен бөлме гүлінің айырмашылығы неде? Осы сұрақтарға балалар жауап береміз. Үйге тапсырма. Аулада өсетін сәндік гүлдер егу жолдарын зерттеу және сәндік гүлдердің бірнеше суреттерінен коллаж жасау. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!